Ал Молдовада ертең президенттік сайлаудың екінші кезең өтеді. Саяси сайысқа социалистер лидері Игорь Дадон мен оппозициялық партия өкілі Майя Санду түсет. Екі апта бұрын бірінші турда Дадон халықтың 49% дауысын жинаса, әрекет және ынтымақтастық партиясының кандидаты Санду ханым 38%-ның сеніміне ие болған. Ал мамандар сайлаудың екінші кезеңінде Ресей мен стратегиялық қарым-қатынасты қалпына келтіруді көздеген Игорь Дадон жеңіп шығады деп отыр. Айта кетейік, Молдовада соңғы 15 жылда алғаш рет президенті бұқара халық сайлаған отыр. Бұған дейін ел басшысына тек парламент таңдау жасап келген болатын.